Елордада мереке көрігін жастар қыздырып жатыр. Биылғы мерекенің ерекшелігі бұл жолы дәстүрлі шаралардан бөлік спорт ойындарына ерекше мән берілді. Брейкданс, стритбол мен граффити шеберлері жиналған қауымда өнерлерімен тәнті етті. Өнерпаз жастар өзгелердің де ынта ықыласын аударған анық. Гүлдария Шамұратова толықтырады. Сансыз Баймұқановтың мамандығы инженер, Астана тұрғыны 2 жылдан бері бимен айналса бастаған. Ол брейкданстың денсаулығын нығайтуға септігін тегізгенін айтады. Бүгін оның өнеріне таң қалғанда раз болған жоқ. Кебіреулер жасына жетпей шалтартып жатқанда 60-тан асқан азаматтың жас жігіттерде шалт қимылдауы оның әлі бабында екенін аңғартса керек. Бұрын жай қызығатын, бірақ баталмайтын, баралмайтын. Ерсі сияқты жас келгеннен кейін, ұятты сияқты, жаным қорқасың да, бірақ қызық болғаннан кейін барайын көрейін деп, сол араласып кеттім. Немеремді де әкеліп жүрмін қазір. Немерем енді әлі де кішкене үйренгені шамалы, бірақ сонда да қызықса екен, үйренсе екен деймін, өйткені спорттың ең қызығы брейкданс. Маған брейкданс ұнайды, өйткені билеуді жақсы көремін. Жарысқа қатысуға келдім. Тренер айтты маған жарысқа қатысу керек. Брейкданстан қала чемпионатында әуесқой бишілер өзара сайысқа түсті. Басты сыйлық әр баланың арманына айналған велосипед. Ал арнайы дайындалған қабырғада граффити суретшілерінің байқауы ұйымдастырылды. Олардың жанындағы спорт алаңында стритбол ойыншылары Экспо 2017 кубогын сарапқа салды. Көше баскетболына 16 ерлер және 4 әйелдер командасы қатысуға ниет білдіріпті. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндай шаралар халықты жақындастырып, достық қарым-қатынасты нығайтады. Мерекелік шара ұйымдастырып отыр. Енді бұндай шаралар мерекелік күнде өте қызықты өтеді деген сендеміз. Астана Экспо ұлттық компаниясы атынан барлық қала тұрғындарын, қазақстандықтарды осындай мерекемен құттықтаймыз. Тинейджерлер сайысына қатысуға ниет білдіргендер мен жиналған қауымның қарасы көп. Әрі мереке, әрі халық саулығын нығайтуға бағытталған мұндай шаралардың келешекте де жалғасын табарына күмән жоқ. Гүлдария Шамұратова, Аманжол Байғазин, Астана.